Мал өсірсең, қой өсір, өнімі болар, көл көсір. Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының мамандары өңірімізде атақты еділбай қойларын көбейтпек ниетте. Ол үшін ақпан айында арнайы жоба әзірлеп, бағдарламалық мақсатты қаржыландыру шеңбері аясында министрлікке ұсынған. Тың бастама мемлекет тарапынан қолдау тапса, Жамбыл ауданындағы серіктестіктердің бірінде асыл тұқымды шопан ата төлдерінің басын арттыру, әрі генетикасын нығайту бойынша жұмыстар бастау алмақ. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының мамандары еділбай қойын бекерден бекер таңдамаған. Қазаққа ежелден етене жақын еділбай етті келет әрі өзгелерге қарағанда тез өсет. Мәселені жас төл алғашқы 100 тәулікте күніне кем дегенде 195 грамм салма қосады екен. Жүні де жұмсақ, терісі де қолданысқа қолайлы. Біреттегені шопаната төлінің бұл тұқымы Аққайыңдар өлкесінде кең таралмаған. Оны өсіретін серіктестіктер саусақ пен санарлық. Шөбі шүйгін суы мол өңірімізде көрсеткішті арттыру керек. Сол себепті институт мамандары арнайы жоба әзірлеп, ауыл шаруашылығы министрлігіне жолдапты. Қолдауды қажет ететін бастама екі бағыттан тұрады. Біріншісі селекцияға, екіншісі технологияға негізделген. Селекция дегеніміз осы тұқым ішінде жақсы малдарды іріктеп, әсіресе қошқарларды іріктеп, солардың зерін алып, біздің өңірімізде таратамыз. Экстерьерге қараймыз, мынау салмағына қараймыз, іріктеп, ішінен таратамыз. Енді технологияға келейік. Отандық ғылымда еділбай қойының генетикасын нығайту бойынша арнайы әдістеме бар екен. Бірақ ол біздің облыста қолданылмапты. Міне, соны іргелі институт өкілдері жүзеге асырып көрмекші. Мынау қой шаруашылығында тәуліктік өсу деңгейін көтеру үшін премикс қолданамыз, протеин қоспаларын қолданамыз. Және басқа да біздің елімізде шығарылатын қоспаларды алып, қойларды азықтандырып, өсу деңгейін артқызып, соны осындай жұмысты істейміз. Данияр Жантүлеуов жоспарымы жүзеге асса, малдың тірідей салмағы 10-15%-ке артады деген сенімде. Ең бастысы, жобаны министрлік мақұлдап, мемлекеттен қаржы бөлінуі қажет. Осы орайда солтүстікте еділбай қойы өсіп өне ала ма? Жергілікті климатқа қаншалықты бейімделген деген сұрақ туындайды. Тұяқтылардың аяқтары ұзын келгендіктен, қыстың өзінде оңай жайыла алады екен. Айта кетейік, институт өкілдері жоба қолдау тапса, соңғы уақытта сұраныс төмендеген еділбай қойының жүнімен терісінде пайдаға жарату жағын ойластырамыз дейді. Жоспар бойынша министрлік сәуірдің соңында қорытынды шығаруы тиіс. Байболат Бектемірұлы, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.